Ауылда жұмыс та, кәсіп те жоқ деу бос сөз. Ауыл нағыз тіршілік көзі. Төрт түлік бақсаң, дастархан аққа толады. Ебін тапсаң, егін егіп те несібең артады. Нағыз бейнет ауыл шаруашылығында. 20 жылдан бері алысқа бармай ауласында жүріп, ісін дөңгелетіп отырғандардың бірі Жамбыл ауданы Тастөбе ауылының тұрғыны Болатбек Өнербек. Еңбек адамының қарбаласқа толы бір күні алдағы сюжетте. Әр нәрсенің өзінің қиыншылықтары болады ғой. Бұл да оңай нәрсе емес, ауыл шаруашылығы деген өте қиын нәрсе. Адамның күшімен, жанымен күн суып кетеді, жауын шашын сондай кездерде болады. Қарға қалып кететін кездер болады. Құтжан шаруа қожалығы 1998 жылы қорадағы аз ғана малмен басталды. Ата кәсіпті әкесінің жанында жүрген Болатбек Өнербеков меңгеріп алып, ары қарай да ілгерілетіп алып кетті. Бүгінде төрт түлік саны артып, алқапта жыл сайын мал азықтары егіледі. Мемлекеттік қолдау аясында шаруа техникасын да түгендеп алды. Бірнеше істі бірге алып жүрген ауыл азаматы жетістікке жетелейтін тек адал еңбек дейді. 8 дана техника бар. Төртеуі Беларус МТЗ тракторлары. Төртеуімде комбайндар қызылша қазатын, бидай оратын, шөп шабатын. Майда шүйде жаңағы агрегаттар бар, солар қылынетін. 8 дана. Оның екеуін жаңағы мемлекеттік бағдарламамен алдық. 2 МТЗ Беларус тракторларын. Үкіметтен де көмек көріп отыр. Соның арқасында жылда техникаларымыз жаңартып отырық. Қосып отырық техника. Әрекетке берекет, жыл 12 ай тоқтамайтын істе бір ғана азамат емес, бүкіл әулеттің еңбекке жарамды адамдары жұмыс істейді. Тіпті мектеп жасындағы ұл-қыздар үлкендерге қолғабыс. Биыл алғаш рет 20 гектар алқапқа тәтті түбір егілді. Әр гектардан 700-800 центнер өнім алуды көздеп отыр. Бір тұқымымыздың ерекшелігі бұда ускоренный развитие дегені бар бастақ кезінде. Сондай жедел дамудың арқасында тез өніп, тез шығып шөптерге, арам шөптерге бой бермей тез өсетін несі бар, қабілеті бар. Юрика және консертина тұқымдарын ектік. Енді бұйырса осы қант зауыты ашылса, келесі дүйсенбіден бастап қаза береміз деп отыр екісінен. Жамбылда дәл осы секілді агросалада еңбек етіп жүрген 3000-ға жуық шаруа қожалық бар. Оның 4-і өндірістік, 35-і ауыл шаруашылық кооперативі. Биылғы жылы аймақта 59 мың гектар алқапқа егін егілді. Дәл қазіргі кезеңде пияз бен қызылша өнімі жиналу барысында. Жамбыл ауданынан Мархабат Көпбосынова, Сапар Серікұлы, Айқын ақпарат.